Түркістан экологиялық туризмді дамыту қолға алынбақ. Осы мақсатта облыс басшысы Өмірзақ Шөкеев Отырарға барып, Кеңсай, Қосқорған, Су қоймасы мен Жетікөл тоғанын аралады. Өңірдің экологиялық мәселелерін кешенді шешудің жол картасына сәйкес ондағы жағдайлармен танысты. Экологиялық туризм туристік индустрияның ең жылдам дамып келе жатқан секторы. Оның үлесіне әлемдік туризмнің 25% тиесілі. Осы орайда Түркістан облысының экологиялық жағдайын жақсарту мақсатында іргелі істер атқарылмақ. Бұған дейін таулы аймақтың потенциалын көтеру назарға алынып келген. Тарихтың талай сырына куә Отырардың бұл жолы бағы жанғалы тұр. Олай деуімізге себеп табиғатты, аңқұстарды қорғау жөнінде нақты ұсыныстар мен талап-тілектерді тыңдаған Өмірзақ Шөкеев жауапты тұлғаларға нақты тапсырма жүктеді. Сол бүгінгі таңда облыс әкімі нақты тапсырма алдымызда қойып отыр. Осынша табиғат басқармасы жаңа мемлекеттік мекемелердің балансына алу арқылы бірнеше ұсыныстар және де осыны қадағалау келешекте өшірді аңқұстарды дамыту мәселесі бойынша жалпы тапсырма берілді. Экотуризм жаңада басқа да маршруттар атпен болмаса жаңадай осындай аң аулау, балық ұстау мәселелері былтырғы жылы үлкен іс-шара өтті осы Шөшкір көлінде. Сосын алдағы уақытта Шөшкір көлдің негізінде мынау Жетікөлдің үлкен 300 миллионнан астам су жинайтын, жалпы толығымен қамтылатын болса 500 миллион су жиналған жағдайда оның жаңа тиісті өзінің жаңағыдай мынау булану арқылы және де мына ағаштардың өсуіне және де мына влаганы сақтау арқылы және де мына егіп жатқан жасыл аймақ, жасыл белдеулердің өзі алдымыздағы жылдары өзінің результатын жаңа өзінің толық мүмкіндігінде ормандар енді бірден орман болмас, алдымыздағы екі жылдың көлемінде жасыл белдеулердің өзінің көрсететін уақыттары жаңа мерзімдерді келеді. Осымен бірге келесі болғанда жалпы бүгін біз былтырғы жылы экологиялық опрос жасалды. Республикадан арнайы облыстың халықтың жер тұрғындарын сұрағанда Түркістан қаласының бүгінгі экологиялық жағдайынан гөрі 20-30% ілгерілеу ауа райын жақсарғанын халық өзі біліп отыр. Соны алда уақытта одан да үлкен жаңадай жақсы неге көзге жеткізу. Өмірзақ Шөкеев суармалы жер көлемін арттыру, суды үнемдеу және аймақты жасыл алқапқа айналдыру бағытындағы жұмыстар барысына тоқталды. Сондай-ақ аталмыш аймақты экотуристік аймаққа айналдыру жөніндегі ой-пікірмен бөлісті. Қаланың адамдары балық аулаймын десе, аң аулаймын десе, қалада бір точкалар болу керек, рұқсат беретін нелер болу керек, бұның бәрі жаңағыдай защита болу керек. Аталған алқапта бірнеше табиғи көлдер орналасқан. Осыған байланысты алқапта жыл бойы жабайы су құстары мен аңдар шоғырланған. Жетікөл аумағында үш аңшылық алқабы және көлдер жүйесі, сондай-ақ балық шаруашылығын жүргізуге жарамды көлдер жүйесі ұйымдастырылған. Ерекшеліктері көктемде үйрек, қаз келетін. Одан кейін балық аулау сезоны, балықтар, бізде сазан, жерік дейді, ақ балықтар бар. Жыланбас балықтар дейді, змея башка, ондайлар бар. Түрлі-түрлі балықтар да бар. Бұл жерде сақталады, заңды түрде бәрі, заңды. Егерларымыз, инспекторларымыз бар бұл жерде, қоршап жүретін. Опер группамыз бар. Мына жерде көрсетіліп қойған аңшылар келіп жатады. Іште кроват бар, 20 адамға дайындалған орындар. Индира Есентай, Ақжол Рахманқұл, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.